Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңдер. Бүгін сіздермен бірге Айару және де Аян. Біз бүгін біз деген магазинге барып, Аян көк цвет мен қызыл цвет болып, бір минуттың ішінде сол цвет таңдайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, кеттік. Достар, біз кірейін деп жатырық. Айт, Аян. Ай, айтайын, мен бірінші, достар. Достар, мен бірінші. Корзина алдым. Қазір тұра тұр. Алып келші бір. Қазір тұра тұр, балам. Жоқ, ана жаққа барайық. Фрукты емес, ана жақтан аламыз. Жоқ, сондай алатын жерге барайық, Арка. Чипсы бар екен. Жоқ, жүр. Не қашығымды. Тоқтат. Қазір тұра тұр, Арка. Запись қоспаймыз ба? Тұра тұр. Минут. Когда жарко. Тоқта, тоқта. Ай, драма. Ай, бір. Ұста, Арка. Екі. Давай, Аян, ал. Не қасам. Ал. А, не аласың, ал. Жүр, ана жақтан аламыз енді. Жүріңдер. Жүр, балам, ана жақтан аламыз, жүр. Не ол ол? Андай. Бол, біреуін ал, давай. Ал. Е, көгін аласың, балам. Көк аласың, ане, анау. Е, мынада көк бар ғой, иә, көгін ала берсін. Е, бұл алыңдар тез. Кәдімгі минутым бітіп қалады, балам, бұл. Мында кел, мында кел, мына жақта. Міне, міне, балам, міне. Міне көк, көк. Бір минут бар ма әлі, Арука? Жүр. Жүр, соға аламыз, жүр. Ол. Алды, алды, міне. Бітті ме? А, о, иә, иә. Алды, міне көк. Енді мен алайын ба? Иә. Е, мынаны дұрыстап салып шықсын, Арука. Мә, мен өз қызыл заттардан көре Бол, бол, енді болшы. Не істеп тұрсың? Кім ұстап жүр? Мен? Кет. Бастадың ба? Әкел, мен ұстап жүрейін. Бір, екі, үш. Достар, енді мен кезегім болады. Әкел, мен ұстап жүрейін. Жоқ, о, жүр. Қазір тата Арука түсіп алсын. Е, ұстаймын мен, ауыр көтере алмайсың. Мхм. Мамам, бармайды, ұмытып кеттің ғой. Мхм. Өйткені көк бар ғой бармайды. Бар ма минут, Арука? Қатыр енді қазір. Алып алсын. Болды, бітті бар. Бітіп қалды ма? Қайда, көрсетші. Ой, жаңа ұмытып кеттім басып. А, иә. Ұстай тұр. Қандай бар? Мен санаймын жаңа, да? А? Мен сан... Достар, енді біз үйге барып распаковка жасайтын боламыз. Біз үйге келдік, енді біз осы заттарымызға распаковка жасаймыз. Аян, Мен қайттан енді ашай, бірінші бастайын деп жатырмын қайттан. Аянның заттарын бірінші шығаратын боламыз. Давай, өзің көрсет не алғанын. Мынаның ішінде не бар? Кукуруз де. Кукуруз айт, бірінші. Кукуруз. Кукуруз бар. Аян кукуруз алды, сосын осындай фишки алды. Мен енді достар, Йогурт ішінде не сатып көрейін енді. Қайшы бezi? Так. Осындай не алды. Қайшы бezi? Қайшы бezi? Так, достар, Аян заттары болды. Дай көрсет, не алған. Осындай нежный деген йогурт алды. Сосын осындай не знаю, Киндер Bueno алды. Сосын чипсы алды. Сосын кукуруз алды. Енді Аян кукуруздың ішінде қандай ойыншық шығатынын қазір анықтайтын боламыз. Дәрен, мен заттарымды көрсетіп жіберейін, Аян кукурузын ашып қойды. Мен Достар! чипсы. Айтарман автоматты жазып отыр. Еще самолет қой. Енді мен, достар, осындай маған мен читос алдым. Сосын чудо алдым, осындай сырок. Доширак алдым. Достар, ішінде қараңдар. Пеппер алдым. Самолет бар екен ғой ішінде, достар. Достар, Хотя бы. мен пепси негізі Аян сияқты үлкен түрін алғанмын, сосын ауыстырып алдым осындай кішкентай түріне. Давай көрсет достарым, сосын. Мынау ашылмайды екен ғой. Ал, достар, енді влогымызды аяқтаймыз. Осымен біздің видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписка нені подписаться емес, Достар, сылдырлақты басуды ұмытпаңдар. Достар. Осымен біздің видео аяқталды. Сау Достар, болыңыздар. самолетті көрсетіп жіберейін. Сау болыңыздар.